Саламатсыздар ма? Масалимов Жасулан Өлбекович, өндірістік оқытушы шебері, Шығыс Қазақстан технология колледжі. Өндірістік оқыту сабағы, мамандығы, тарату құрғылары бойынша электр құрастырушы. Сабақтың тақырыбы, асинхронды қозғалтқыш сұлбасындағы магнитті іске қосқыштар. Сабақтың мақсаты, студенттерге асинхронды электр қозғалтқышының қайтымды қосылым сұлбалары мен практикалық тұрғыдан монтаждалуын үйрету. Алынған білімді негізгі электр жабдықтарын қорғауда қолдана білуге үйрету. Магнитті іске қосқыштар немесе контакторлер электр жетегін дистанционды басқару үшін қызмет етеді. Қазіргі заманғы магнитті іске қосылғыштардың сериялары PM12 3.0 660 вольтқа дейінгі номиналды кернеуге, PMA 380 вольтқа дейінгі кернеуге жасалынған. Іске қосу, тоқтату, алға, артқа батырмаларымен магнитті іске қосқышты қашықтықтан басқару орындалады. Тоқтату батырмасы қызыл түсті болады. Батырмада магнитті іске қосқышты басқару сұлбасына қоректендіру кернеуі өтетін ажырататын түйіспе қолданылады. Бастапқы қалпында батырма басылмағанда батырманың қозғалатын түйіспесі төменгі жағынан серіппемен басылып, қозғалмайтын екі түйіспені өзара қосып тұйықтайды. Іске қосу батырмасын ережеге сай қара немесе жасыл түске бояйды. Батырмада тұйықтаушы қалыпты ажыратылған түйіспесі қолданылады. Оны тұйықтаған уақытта батырма арқылы тоқ өте бастайды. Магниттік іске қосқыштың қосылу сұлбасы. Біз қозғалтқышты тұтасымен де қарама-қарсы бағытта да, яғни алға және артқа қосуға мүмкіндік беретін 3 фазалы асинхронды қозғалтқышты басқарудың қайтымды тізбегін қарастырамыз. Мысалы, қозғалтқыштың айналу бағытын өзгерту үшін кез келген екі сатыдағы байланыстарды ауыстыру қажет. А, Б және С фазаларының кері фазалары СБ өзгертеді, яғни А, Б, С фазаларының қосу орындары өзгереді. Кернеудің 3 фазасы асинхронды қозғалтқышқа полюс автоматты сөндіргіштер арқылы жеткізіледі. Магниттік іске қосқыштың қуат контактілері КМ1, КМ2 стартерлердің түйіспелері айтып өткенімдей, кернеудің қоректену жиілігі және осылайша қосылған орамның стартері КМ1, КМ2 басқару тізбегінің электр қозғалтқышын кері айналдырады. Әдетте алға және артқа ашық батырмалары бар кнопкалы трек және стартердің катушкаларын орауға арналған әдеттегідей жабық стоп. Бір жағынан нөлдік жұмыс контактісімен, екінші жағынан фазалық сымның кнопкалы тірегі арқылы қосылады. Алға батырмалар КМ1 стартерінің қалыпты ашылған қосалқы контактісіне параллель қосылады. Ал артқы батырмалары КМ2 стартердің қалыпты ашық контактісіне қосылады. Егер ол қозғалтқыш алға қарай және керісінше айналса, қозғалтқыш автоматты түрде тоқтаған кезде ғана толық тоқтату күйінен босатуға болады. Тоқтату. Қозғалтқышты автоматты сөндіргішті қосқанда, оның контактілері жабылады және магниттік стартер мен қуат контакторіне қуат беріледі және басқару тізбегінде тізбек жұмысқа дайын болады. Магниттік стартердің КМ1 орамасының қуат тізбегін алға қарай батырманы басу орамасының арматурасы қуат контактілері КМ1-ге жақын тартылады және қосалқы ашық контакты КМ1 алға жетелейді. Бір уақытта қосалқы қалыпты тұйықталған КМ1 магниттік стартердің КМ2 басқару тізбегін блоктау арқылы пайда болады. Осылайша қозғалтқыштың кері жүрісін бастауға мүмкіндік береді. 3 фазасы АБЦ қозғалтқыш блогына беріледі және ол алға қарай айнала бастайды.
Мен алға батырманы жіберемін. Ол өзінің бастапқы ашық күйіне оралады. Енді КМ1 стартерінің орамына қуат түспесіне беріледі және жұмысын жалғастырады. Біз тоқтату түймесін басамыз, яғни стоп. Басқару тізбегінің қуат көзі ашылады. Магниттік стартердің КМ1 серпілісінің әсерінен бастапқы күйіне оралады. КМ1 қуат контактілері ашылады. Қозғалтқыштан қоректену кернеуін ажыратады. Қозғалтқыш осымен бір уақыт тоқтай бастайды. КМ1 стартер орамасының қоректендіру тізбегінің қосалқы контакторы КМ1 қосымшасының КМ2 қосылысына қосылады. Тоқтату батырмасын босату бастапқы қалыпты күйіне оралады. Тоқтату батырмасын босату бастапқы қалыпты күйіне оралғаннан кейін бір қосалқы байланыс КМ1 ашық болғандықтан КМ1 стартерінің орамасынан қуаты қозғалтқышқа берілмейді және тізбек келесі іске қосуға дайын болады. Енді қозғалтқышты қарама-қарсы бағытта іске қосамыз. Артқа батырмасын басамыз, қуат КМ2 орамын қосылады. Қозғалтқыштың қуат тізбегіндегі КМ2 қуат контактілері жабылады және КМ2 қосалқы контактісі қуат тізбегін 3 фаза басқа бағытта айналдыра бастайды. Қосалқы байланыс КМ2 қозғалтқыш кері бағытта айналып қайта тоқтайды. Тоқтату түймесін басыңыз. КМ2 стартер орамасының қоректену тізбегі бұзылған. Арматура бастапқы күйіне оралады. Қозғалтқыш бір уақытта тоқтайды. Қосылғыштар КМ2 бастапқы күйіне оралады. Тоқтау батырмасын басамыз. Тізбек келесі іске қосуға дайын. Осы схема бойынша біз реверсті практикалық тұрғыдан іске қосамыз. Келесі кезекте схеманы практикалық тұрғыдан көрсетемін. Монтаждау тізбегі схеманы қалай түсінуге болатындай етіліп жасалды. Схема негізінде басқаша көрінеді. Өйткені кнопкалар, магнитті қосқыштар және қозғалтқыштар әрқайсысы әр бөлмеде болуы мүмкін. Тізбектің қалай жұмыс істейтінін түсіну үшін магниттік стартердің жұмысына жауап беретін бөліктің орнатылуын талдаймыз. Біз бірінші сол жақ бөлігін қарастырайық. Сонда сізге түсіну оңай болады. Фаза тоқтату батырмасына келеді. Енді фаза бастау батырмасына көшті. Бастау батырмасы блок контактісіне қосылған. Алға батырмасын біз екінші стартердің қалыпты жабық контактісіне сымды жалғаймыз. Осы контактінің шығуынан біз фазаны магниттік стартердің катушкасына жібереміз. Бұлай жалғау себебі бірінші магниттік стартердің қосқанда екінші қысқа тұйықтауға ұшырамайды. Яғни КЗ немесе короткое замыкание дейміз. Катушкамыз параллель жалғанып, нөлдік шинкаға жалғанады. Қазіргі схеманы толық көрсетемін. Екінші батырмаға фазаны бірінші батырмадан перемычка арқылы аламыз. Сол жақ қалай жалғанғанын дәл солай екінші жағын монтаждаймыз. Дәл осы нұсқаумен екінші катушкамыз іске қосып, схеманы толық жинақтаймыз. Бүгінгі сабағымызда магнитті қосқыштардың қосылу сұлбасын толық түсіндіріп өттім. Келесі кезек үй тапсырмасына беріледі. Үй тапсырмасы магнитті қосқыштардың қосылу сұлбасына мысал келтіру. Екінші, көрсетілген сілтеме бойынша қосымшама бейне сабақты қарау. Назар аударып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.